Сабылып келді міне сәуір айы. Сәуір айы қазақтың тәуір айы. Жылайды да тұрады жылаңқы бұлт, бара жатыр не болып ауа райы. Ақын Мұқағали тап бермеде тауып айтқан. Қазір де сол. Табиғат шалдуар мінезін танытып шатақ шығарып тұр. Бәлкім төтенше жағдайға жауаптыларды сынағаны болар. Армысыз ағайын, түйткілдің бәрі біздің назарда. Алдымен аңдатпа. Шойын жолдарды су шайды. Қауіп бар, бірақ енді біз күшіміздің бәрімізді осыған тастап жатырмыз. Таксистер қылған тауқымет. За приставание в общественных местах предусмотрен административный штраф. Адам баққан жүргізушіні жазалауға не кедергі? Еланың бәрін қайта қарап, нәлі адамды жазаласа деген ойымда. Ничего себе! Мы как будто плывем. Ну, я говорю, в шоке. Бұл Венеция емес, Қазақстан. Жоқ, басқа жер деп дауласатындар да бар негізі. Олардыкі енді... Айтқызбайдау шіркін. Телефонға хабарлама келсе, қарамасқа амал жоқ. Себебі су іргеде. Кез келген сәтте басып өтіп, батып кетуіміз бек мүмкін. Сондықтан 112 нөмірін бағудан басқа қолдан келер қайран қалмады. Қараңыз. Күн күлімдегені сол ет қалыңғар ыстық табаға тасталған майда еріді. Биылда қарғын судың қарық қылатын түрі жоқ, қорқытып тұр. Бұл Қызылорда облысына қарасты Қазалы ауданындағы қырғын. Абырой болғанда адамдар аман, дегенмен қырылған мал қыруар. Шығына көтерілетін болады, егер ол тіркеліп, арнайы есепке алынған болатын болса. Сырдың суы ғой сирақка жетіп тұрған. Өзеннің тасуына себеп басы қара деген торапта мұз кептелген. Кептелмейтін бе, сәл бұрынырақта сірескен сеңді сөккенде. Айтпақшы, жауаптылардың анау айтқандай қауіп болмайды деп сендіргені де есте. Қызылорда облысындағы мұздың көлемі Қызылорда қаласынан 80 км төменге түсті. Біз бүгінгі күннен бастап 1100 кубтың көлемінде су жіберіп отырмыз төмен қарай. Сөйтіп Шардара су қоймасындағы судың деңгейін 4.6-дан 4.4-ке дейін түсіреміз. 1 миллиард куб бос орын суға ұсталмақшымыз деген ой. Тілсіз жау батыс Қытай мен батыс Еуропа арасын жалғайтын тақтайдай тас жолдың да тас талқанын шығаруға шақ қалды. Әйтеуір жамбылдық билік жанталасып жүріп, құмнан қорған тұрғызыпты. Бірақ аса өзенін айнала орналасқан елде еш жоқ. Жаған жәнде өзіңіз көріп асық қой, үйлер, орналасқан үйлер бар. Оған енді қауіп бар, бірақ енді біз күшіміздің бәріміз осыған тастапатымыз осы қазір. Берегі үгіпетілі жұмысы жасап, осы үйлердің бәрін аман алып қалуға. 30 марта трасса Баянауыл Павлодар. Су басу сценарий жылдағыдай, тек осы жолы қара жолдарға қатер көпті. Қазір Қарағанды, Павлодар, шығыс және оңтүстік Қазақстан облыстарында көлік қозғалысы шектеулі. Сапарға шықсаңыз сақ болған жөн. Баянауылский район это в районе между сел. Баянауыл ауданындағы Теңдік пен Қараша ауылдарының аралығында қар тез еріп жатыр. Су шамамен 700 метрге жайылған. Қаражар ауылының маңында да сондай жағдай. Вот такая ситуация на данный момент у нас. Бұл да Павлодар облысының аумағындағы ахуал. Я, шойын жолдарда шыдас бермеді. Сол себепті пойыздардың бағыт өзгерген. Шығыс жортыда шырпыр. Олар әсіресе гидротехникалық нысандардың әлсіздігінен әбігер. Қоспасым салынған, ешқандай инженерлік расчет істелінбей, сондықтан сондай жұмысты қажет етеді. Енді 27-сіне сұрап отырмыз, 102 миллион. Жалпы сұрағанымыз 250 болды. Қызыл
қызылағаштағы қырғында айтпағанда көкпектінің өзі көңілге көп ой түюге көмектесуі керек еді. Бірақ биыл тағы да еді дегенде еріксіз еске алдық. Әрине, төтенше жағдайлар қызметін қауқарсыз деуге келмес. Олардың сау сайманы сайлаулы, қабілеттері шыңдаулы, қал қадірінше құтқаруда. Бірақ бізге қамығатын емес, алдын ала қам қылатындар қажет. Соңғы 6 жылда төтенше жағдайлардың алдын алуға жергілікті бюджеттен 17,9 миллиард теңге бөлінген. Бірақ оның өзі жеткіліксіз болып, кейін республикалық бюджеттен 30 миллиард теңге беріліпті. Ал осы жылы қазына мен халық қанша қаражатынан қағыла? Қайран су шайған қаржы. Әсілі біздікі бақыт, ал Шалғайдағы ағайынның ахуалын айту да ауыр. Олар төтенше жағдайлар қызметінен күдер үзген, хабар күтпейді. Өткені күту де мүмкін емес. Телефон желісін іздеп, қайғырдың басына барсын. Мына Ақшоқының грейдерін түгел басып кетті. Былтырғыдан екі есе су келе жатыр. Жылқылардың бәрі судың ортасында қапты. Қазір 15 минутта ауылға барады да су. Ауылы үшін алаңдағаны ғой. Алыс та болса байланыс желісін тас жолдан тауып, жауаптыларға жағдайды жеткізіп жатыр. Елдің де етеренген сыңайлы, көктем келсе буынып түйініп отыруды дәстүрге айналдырған. Бірақ өкінішке орай ауылдан алысқа ұзау да қиямет. Міне, Сартеректің жолын ауын. Көріңіздер, жолдан асып атыр. Көл оғатыр мені, көл. Аяқтың бәрін сол кеткен үш. Міне. Аяқты қараңыздар, теңіз. Теңіз, мұхит. Су тасып атыр. Жолда жыр, күрсіндірері көп. Әсіресе семейлік Рауида Қатыбаеваның жанына қатты батқан. Автобустан түсіп, бес кісі. Бесіншісі мен болдым. Жолдан өте берген кезде мен үлгер алмадым. Төрт кісі өтті, бесіншісі мен үлгер алмай, мені Audi автокөлік еп қақты оң жағымнан. Содан 30 метр жерге дейін сүйреп апарды. Мен ештеңке естусіз қалдым, ештеңке білмеймін. Оқиға 2015 жылы болған. Семей қаласынан 18 шақырым жерде. Рауида Қатыбаева содан бері табанын жерге нық тіреп жүрмепті. Жүрер ме? Әттең қаржы қысып емдом алу мүмкін болмай тұр дейді. Ал қаққан жүргізуші көмектеспек түгілі көрінбей кеткен. Жол көлік оқиғасынан кейін Рауида Қатыбаева екі айдай төсек тартып жатыпты. Сол аралықта бірнеше операция жасалған. Әлі де жарақаты жазылмай қоспалдаққа күні қарап тұр. Көмекке зәру. Ал жүргізуші кінәсін мойындағанмен қолғабыс қыламын деген сөзінде тұрмапты. Қаққан кісі келіп, кешірім сұрап, 150 мыңдай ақша беріп кетті операцияма. Қалғанын сосын беріп көмектесем деген уәде етіп, содан кейін міне қашып кетті. Құзырлы органдар күдікті азаматтың үстінен іс қозғаған, бірақ тергеу амалдары сағызша созылып, ақыры сотқа жетпей жабылыпты. Еланың бәрін қайта қарап, кінәлі адамды жазаласа деген ойымды. Және маған осы мен дәрі-дәрімекімді төліп, аяғымды орнына қойып берсе деген сіздерден осы көмек сұраймын. Мән-жайды білмек болып, Семей қалалық ішкі істер басқармасына хабарластық. Олардың айтқаны Қазақстан Республикасы қылмыстық іс жүргізу кодексінің 35-ші бабы 1-ші тармағы 2-ші бөліміне сәйкес көлік жүргізушісі қылмыстық жауаптылықтан босатылған. Жүргізушінің сол сәтте жол көлік оқиғасын болдырмауға ешқандай мүмкіндігі болмағандығы, яғни тергеу сараптамалар мен басқа да куәгерлердің айтуы бойынша нақтыланып, жүргізушінің тарапынан қылмыстық оқиғаның қылмыстық сипаты болмағандықтан іс қысқартылған. Қылмыстық іс тоқтатылған соң қалалық прокуратураның қарауына жолданыпты, яғни заңдылығын нақтылау мақсатында. Облысқа да жаздым, Астанаға да жаздым, прокуратураға да жаздым. Ол үшін жазбаған жерім жоқ, бәр жерге жаздым, бәрінен де жауап келеді.
істі қараңдар деп келеді, бірақ біздің Семей прокуратурасы ешқандай жазбай отыр, өзімді кінәліп. 55 жастағы Рауида Қатыбаеваның қазіргі қалауы аяққа тұрып қатарға қосылу. Ол үшін біреуді қапасқа қамаудың қажеті жоқ екенін жақсы түсінеді. Тек қаржылай көмек көрсетілсе деген сұрауы ғана бар. Жолдың жырын ащы жерінен үзгім келмей тұрғаны, оған себеп таксистерден көрген тауқымет. Көшеге шығып, жол жиегінен көлікті тоқтатып мінген көңілге жағады. Алайда соңғы кезде жиі қайталанып жүрген адам шошырлық оқиғалар заңсыз қызмет қылатын жүргізушілерді жүгендеу керектігін көрсетіп отыр. Таныс көрініс, көше бойында қол көтерген адамды алып кетуге асыққан көліктер. Осындай сәттерде кей жүргізушілер жол ережесін ескеруді естен шығарады. Такси. Такси надо. Жолаушысын көше бойынан емес, ірі сауда орталықтарынан іздейтіндерге де көз үйренгелі қашан. Алайда адамның мазасын алған жүргізушілерге қандай жаза қолданылатынын көпшілік біле бермей. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 449-шы бабына сәйкес қоғамдық орындарда өз қызметін күштеп таңу 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салуға әкеп соғады. За приставание в общественных местах. Қоғамдық орындарда адамдардың мазасын алып тиісу 5 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі айыппұлмен жазаланады. Ал ереже бұзу қайталанған жағдайда тәртіп бұзушыға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады, немесе 5 тәулікке әкімшілік қамауға алынады. Сақшылардың айтуынша, осындай заң бұзу фактілері күнделікті кездеседі. Мәселен, сауда орталығынан шыққан жолаушыны мына ақ көліктегі жүргізуші отырғызып алды. Өзгелердің жолын бөгеу арқылы. Алайда ұзаққа бармады. Тәртіп сақшысының қырағы көзіне ілінді. Ал мына көліктің иесі өзге темір тұлпарлардың алдын қиып тоқтауға мәжбүр болды. Клиент үшін ол да полиция инспекторының назарынан тыс қалмады. Тас жолда апатты жағдай туғызғандардың уәждері біреу. Азына олақ тиін-тебен тапсақ деп ақталады. Ақша жетпей пенсионерміз. Балаға бір мінге бері керек. Күнде таксиға жетпейміз, жүреміз. Бір Астана қаласында жыл басынан бері осында 150-ге жуық факті тіркеліпті. Бұл тек полиция қызметкерлерінің назарына іліккендері ғана. Ал тас жолда заңды айналып өтуге тырысатындар қаншама. Сақшылар мұны жабайы таксиге жүгінетіндердің көптігімен түсіндіреді. Алайда қылмыс пен ұрлықтың басым көпшілігі де дәл осы заңсыз тасымалдаушылардың көлігінде тіркеледі, дейді мамандар. Заңсыз адам тасымалдаушының қызметіне жүгіну жолаушы үшін қауіпті. Себебі біріншіден оның көздеген жеріне аман есен жетуіне ешкім кепілдік бере алмайды. Сондай-ақ, егер сіздің жеке мүлкіңіз жоғалып кетсе, оған ешкім жауап бермейді. Мамандар осылай деп ескертеді, ал біздің міндет сіздерге жеткізу. Біз әлеуметтік тұрмыстық келеңсіздіктерді барынша назарда ұстаймыз. Ол үшін әрине өз көмектеріңіз қажет. Қолыңыздағы смартфон арқылы оқиға орнынан шағын репортаж жазып жіберуіңізге болады. Ал біз оны ары қарай зерттеп таразылаймыз. Бүгінгі халықтық тілші мынадай бейне жазба жіберіп көмек сұрайды. Көріңіз. Тәуекелі Бәлейлә Тындыбайқызы деген азаматша, маған жұмыстықты есебінен кредит алып берем. Сенің пенсионный фондыңа 90 мың теңге ақша құю керек деп, менен 90 мың теңге ақша алып, және сол күні банк менеджерімен келісіп, алаяқтық жолмен заттай кредит алып кеткен. Осы жағдайдан кейін мен сотқа, прокуратураға және ішкі істер министріне шағымдандым. 3 жыл көлемінде өз құқығымды қорғай алмай отырмын. Тергеу амалдары да өз шешімін таппай әлі күнге дейін созылып келе жатыр. Халықтық тілшінің назы біздің назарда. Міндетті түрде жауаптылардан жауап алатын боламыз. Тұрмысыңызға селкеу түсірген, кедергі келтірген, шектен шыққан әлеуметтік мәселелер кездессе, 8-707-403-24-24 нөміріне хабарласыңыз. Барамыз, зерттейміз, анығына жетеміз. Сізді мазалаған кез келген мәселе біздің назарда.